Ассалаумағалейкум, барша қазақ елі. Міне, кеше бір осындай бір оқиғаның куәсі болып, осы екі аққуды аман есен алып қалдық. Аллаға мың да бір шүкір. Сол енді осы екі аққудың мына оң жағында отырған аналығы, мынаның аяғы кішкене жаурап қалған екен, үсіп қалған десе де болады. Соны емдеп жатырмыз, Алла қаласа. Мынау сол жағында отырған аталық. Бұл енді әлсіреп қалған, тоңып қалған. Енді Алла қаласа, алдағы уақытта осылардың видеоларын салып, сіздерге тарту етіп отырамын. Көктемге дейін күн жақсы болса, Алла қысым берсе. Енді мынандай екі аққудың ортасында отырып, әу демейтін қазақ жоқ дейді. Бір әсем әннен жолдап жібермесем, ертең арманда қалармын. Аққудай қатар жүзген теңіздегі, көңілім алып ұшып сені іздедім, біле алмай отырмын ай бәрібір де. Жүрегім жүрегіңмен, жүрегім жүрегіңмен егізбеді. Мен сені бақытыма балап жүрмін, көрмеген күндерімді санап жүрдім. Ұқпайсың айтқызып аяқ бар сырыңды. Мен сені жүрегіңмен, мен сені көңіліммен қалап жүрмін. Мен сені жүрегіммен, мен сені көңіліммен қалап жүрмін.